нашем обществе честный труд, добросовестный труд, он, конечно же, будет пользоваться успехом. Сондықтан баршаңызға табыс тілеймін. Ең алдымен біздің мемлекетімізде, елімізде тыныштық болу керек. Я думаю, что самое главное для нас — это, конечно же, спокойствие в нашей стране, стабильность. Мы проводим идеологию единства в многообразии, несмотря на то, что мы принадлежим, возможно, к разным национальностям, этническим группам, но мы одно общество, один народ. Я призываю вас всех к пониманию этого глубинного, так сказать, процесса, потому что только на этой основе мы достигнем успеха. Қазір Украина бойынша көп әңгіме болды. Біз алғашқы кезден бастап бұл соғысты міндетті түрде тоқтату керек, дипломатиялық келіссөздер арқылы бір мәмілеге келу керек. Бұл ұстанымымыз енді шындыққа келетін болды. Алпауыт елдің арасында қазір сұхбат, саяси сұхбат болайын деп жатыр. Бұл жақсы үрдіс. Бұл үрдісті біз мейлінше қолдаймыз.